Жуниорс баскетбол мектебі 5 жылдық мерейтойын атап өтті. Орал қаласында осы атаулы күнге орай баскетболдан турнир өтті. Спорт мерекесі Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Серік Мерғалиевтің қаржылық және ақпараттық қолдауымен ұйымдастырылды. Іс-шара туралы толығырақ тілші сюжетінде. Жасөспірім ұлдар арасындағы облыстық турнир 3-3 жүйесі бойынша өтті. Джуниорс баскетбол мектебінің 5 жылдығына арналған іс-шараға өңірдің түкпір-түкпірінен 40-тан астам команда қатысты. Қатысып отырған командалар 41 команда. Бұл, мен ойлаймын, 3 возрастқа өте үлкен жақсы нәтиже. Алдағы уақыттарда осындай жеке баскетбол мектебін қолдау мақсатында өзіміздің федерация тарапынан және Омор Бужем спорт мектебі тарапынан бар қолымыздан келген қолдауымызды көрсетеміз. Чемпионат, яғни облыстық турнир үлкен жоғары деңгейде өтуде. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы филиалының атап айтқанда меценат Серік Мерғалиевтің қолдауымен облыста басқа да спорт түрлерін дамыту бойынша белсенді жұмыс жүргізіліп жатқанын атап өткен жөн. Бұл біздің жас спортшыларымыздың болашағына үлкен мүмкіндіктер ашады. Мөлдір Садырғалиева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы.